Елімізде жасалатын тұрмыстық зорлық-зомбылық деректері едәуір азайды. Бұл туралы бүгін Астанада өткен қоғамдық кеңесте ішкі істер министрлігінің өкілдері хабарлады. Мәселен, 2010 жылы осындай 745 қылмыс тіркелсе, былтыр бұл көрсеткіш 37%-ға төмендеген. Тұрмыстағы ауыр және аса ауыр қылмыстар 1,5 есеге азайып отыр. Жиынға қатысушылардың айтуынша, бұл жауапты органдар атқарған жұмыстың оң нәтижесі. Айта кетейік, бүгінгі кездесу жыныстық ерекшеліктері бойынша зорлық-зомбылықты жою тақырыбы аясында өтті. Кездесуге келген қоғам қайраткерлері мен үкіметтік емес ұйым мүшелері гендерлік саясаттағы мәселелерді шешу жолдарын талқыға салды. Жаңадан әзірленіп жатқан отбасылық құндылықтар және жаңа тұжырымдама жобасына сәйкес біз ұсынымдар әзірлеу мақсатында өткізіліп жатқан іс-шара қоғамдастық мүшелерінің тарапынан да үкіметтік емес ұйымдарының яғни сонымен қатар мемлекеттік органдарының өкілдерінің тарапынан жан-жақты талқыланады. Сонымен қатар бүгінгі іс-шараның нәтижесінде әзірленген ұсыныстар үкіметке жолданады деп жоспарлануда.